Әр баланы еркелетіп өсірген, әр баланың қателігін кешірген, неткен дана ана едіңіз, анашым, жарқын жүзің кетпес мәңгі есімізден. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, нағашы, жиендер, жора, жолдастар, көршілер, анамыздың көзін көрген барша жамағат, сіздерді аяулы анамыз, сүйікті әжеміз Спатаева Алтынкүл Оспанбайқызының 40 күндік асына шақырамыз. Болатын күні: 40 күндік асы 30 наурыз 2025 жылы сағат 12.00-де. Мекен жайымыз: Қарасай ауданы, Бекболат ауылы, Қазына тойханасы. Ас берушілер: жолдасы, ұл қыздары. Анамызға арналған құранымызда сіз де қол жайыңыз.